Қарағанды облысында ірі кәсіпорындар ауыр жүк көліктері ойып кеткен жолдарды өздері жөндейтін болды. Мұндай тапсырманы жолдар мәселесі қаралған жиында облыс әкімі Ерлан Қошанов берді. Қарағанды облысындағы жолдардың 25% нашар екендігін айтқан аймақ басшысы, бұл жолдарды ірі өнеркәсіп кәсіпорындарының ауыр техникалары бұзып жатыр деп мәлімдеді. Мысал ретінде облыс әкімі Қарқаралы Қарағайлы тас жолының бір жыл ішінде қайта жарамсыз күйге түскендігін келтірді. Бұл жолмен Қармыс, Қазақмыс, Алайғыр компаниялары жүк көліктер жүрген. Енді ол кәсіпорындар жолдарды жөндеу және қалыпта ұстау жұмыстарына көмектерін тигізулері керек, деді Ерлан Қошанов. Жалпы Қарағанды облысында 2017 жылы республикалық маңызы бар автожолдардың ойлы шұңқырлы жерлерін жөндеу жұмыстарына 460 миллион теңге, ал облыстық жолдарға 805 миллион теңге бөлініп отыр.